ешқандай да орын, ешқандай да турлар әншіні жеңімпаз етпейді. Әнші адамды жеңімпаз ететін ол көрермендер. Өйткені көрермен қауымның әртіске жұлдыз дейтін ат беретіні бар. Менің тыңдармандарым мені бір үлкен бір жұлдыз көре ма, жұлдыз деп сөйтіп бағалап құрметтеп жатады ғой. Өнер алып мұхит. Алып мұхитте неше түрлі дауылдар болады. Және де сол мұхитта емін-еркін жүзіп келуге ерекше септігін тигізетін кеменің басын ұстайтын көрермендер. Сол себептен осындай құрметін аяп отқаннан кейін, барлық пейілін шашып отқаннан кейін, ол кісілер әрине мен үшін қымбат, ол кісілер әрине менің жаныма жақын болады әрдайым. Ол менің отбасымның бір бөлшегі олар. Сол себептен әрбір отбасының әрбір мүшесін жақсы көретін болғандықтан, оларды қымбат санайтын болғандықтан, мен оларды қымбаттыларым деп атап кеткен. 20 жыл болып қалады екен, мен кәсіби тұрғыда музыкалық білім алып жүргендігіме. Сол себептен осыншама уақыт қатарынан қиялдап, армандап, осындай сахнада осындай тыңдармандарым болса екен деп сөйтіп жүрген кезде, олармен кездескеннен кейін бұдан артық тыңдармандар жоқ деп санап жүрмін. На концерте у меня было вообще, я, честно говоря, ошалела. Вот у меня другого слова нет. Я была настолько не подготовлена к тому, что я увижу в Кремле. Я впервые увидела такого зрителя в Кремле. Зритель разношерстный, разнонациональный, и разновозрастной, и разный по социальному уровню. То есть я не знаю, с чем это сравнить. Это, наверное, знаете, когда... Да, в этом плане я хочу поблагодарить своих слушателей за то, что они ни в коем случае не разделяются на национальности и считают, что мы, жители этой планеты, одна целая большая семья, нету никаких границ, музыка нас всех объединяет, и в этом плане мои Tears это показывают на уровне, с достоинством. Хочу в этой связи поблагодарить своих слушателей за то, что они на своем личном примере доказывают то, что можно жить под одной крышей, под одним небом, несмотря на то, что мы все представляем разные национальности, несмотря на наши языковые барьеры. На концертах особенно я это четко ощущаю, когда ты стоишь на сцене и выступаешь перед многотысячной аудиторией, 50 тысяч человек, или 30 тысяч человек, или даже 100 тысяч человек, и ты видишь, как разные представители разных наций, разных религий поют с тобой вместе. Я ощущаю себя главой одной большой семьи, многонациональной семьи, где все члены семьи любят друг друга, уважают друг друга. И за это хочу вам сказать огромное спасибо, за то, что вы делаете мою жизнь намного ярче, намного миролюбивее. На сцене я себя чувствую как дома, как у себя дома, и совсем раскрепощенно и свободно, потому что я доверяю своим слушателям. Слушатели доверяют мне. У нас некая магическая связь, и поэтому, выступая каждый раз у себя на сольных концертах, у
у меня возникает чувство, как будто я пришел увидеться со своими родными, с членами моей семьи. И я бы даже не стал бы это называть концертом. Это нечто большее. Концерт вообще для меня это не то место, где просто люди сидят и слушают музыку, а и поют. А это то место, где артист может пообщаться со своим зрителем, где артист может делиться сокровенным. Я, в принципе, не даю никаких секретов, все прозрачно, все открыто у нас, и у нас какая-то связь особая с зрителями. Я прям чувствую их энергетику, я получаю удовольствие, я считаю огромным счастьем петь для аудитории. Это огромное счастье. Лондонда концертінің алдында біраз сырқаттанып 40 градусқа дейін температурам көтеріліп сөйтіп қалғанымыз бар. Тамағым ауырып біраз. Бірақ сахнаның құдіреті деген шын мәнінде бар екендігіне көзім жетті. Сахнаның сыртында тіпті біраз сөйлеуге шамам келмей сөйтіп тұрған болатын. Концертті кейінге қалдырайық десек, кішкене қиында болды, өйткені мен сол дәл концерт күні ғана ауырып қалдым. Көрермендердің бәрі келіп тұр, қаншама тыңдармандар басқа мемлекеттерден арнайы ұшып келіп тұр. Сол себептен кешке дейін біраз емделуге тырысып, өзімді жинақтап, күш-жігерімді қолыма жинап, сахнаға шыққанмын. Бірден 2-3 ән айтқаннан кейін шамал жазып кеткендей әсерде болдым да. Өйткені көрермендердің соншалықты махаббаты, ықыласы, энергиясы адамды біраз емдейтін сияқты көрінді маған. Сөйтіп, Лондонда да концертті бердік. Сөздің шынына келгенде мен ешқандай ондай емдік қасиетім жоқ негізінде. Ол көрермендердің менің өнеріме деген берген бағасы деп білемін. Менің әнімді тыңдап отқан кезде бір ерекше эмоцияға бөленіп, өзінің дерттерін ұмытып кетіп жатқандықтан сөйтіп ойлап қалған шығар. Передать эмоции в тот момент, когда ты впервые исполняешь свою новую композицию, словами невозможно. Меня могут, наверное, только понять артисты или композиторы. Я словами, честно, не смогу объяснить. Но когда вижу обратную связь, когда вижу камбэк, наверное, в этот момент я становлюсь одним из самых счастливых в мире. Күзетшілерге біраз кешірім сұрап қойғым келеді. Бірақ енді ол менің жанымның қалауы, сол кездегі менің эмоциям солай болған шығар бәлкім. Барлық концерт барысында, концерт бойы көрермендер
маған ынталанып, маған жақындағысы келіп жатады. Мен көрермендерге жақындағым келіп жатады. Содан кейін көрермендерге де жақсы болсын, маған да жақсы болсын деп барып арасына түсіп, қол алысып дегендей, құшақтасып дегендей тығыз қарым-қатынаста болып қайтамын. Спасибо большое. Спасибо огромное. О, спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Вот это счастье. Дорогие мои, любимые, родные мои, я нереально рад вас видеть сегодня. И хочу сказать то, что... Здрасте. Зай, спасибо. Это называется эффект карантина, да? Okay, we prepare a little gift for you. You want it? A little audience prepare a little gift for you. Yes. 1, 2, 3. 你是星星，一如我心，我知道会好的。我看迷雾云中飞舞，这世界会好的。人类花。Can we do it one more time? I'm gonna send video to composer who write this. Okay. No problem. He will be very happy. 大家准备好啊！ Let's do. Bravo!
I think lot of very big stars dreamed about fans like you. Thank you very much. I'm so happy today. I love you, dear. I need singing one more time. Let me tell you about that. Many years ago, when I was a child, really, I dreamed about this moment. I cannot believe it, really. It's a dream. Thank you for your coming. Thank you for your coming. Today, my first concert in America, I have full stadium and my dream come true because of you. From my childhood, I dreamed about introduce my culture, introduce my country's music, and my dream now come true because only you. Thank you very much. Ten years ago, when we make it arrangement for this song, I'm 15 years old. And I dreamed about show concert in New York, in big stadium. And singing this song with all my fans around the world. Daijida! We need singing together. Kaçastam kalamadım sizge yerken жүзің бары өндірден айдай көрген есіме сен түскенде беу қарағым қозғайсың қаты қалған өштің дерті қозғайсың қаты қалған өштің дерті қайтейін уәдеңнің ай шалғанына
теңінің